Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облыстағы кей елді мекендердегі тиісті орындарға әлі күнге көмір жетпеген, ал кейбір жылыту қазандықтары толық жөнделмеген. Облыс әкімі осы және басқа да өзекті мәселелерді шешуді тездетуді тапсырды. Ұлттық ұлан офицерінің көмегімен қандықол қылмыскер құрықталды. Оқиға 22 қыркүйек күні Теміртау қаласындағы дәмханалардың бірінде орын алған. Достық үйінде қаламен аудандардағы этномәдени бірлестіктер күнінің екінші кезеңі өтті. Ондағы мақсат Қарағанды облысында тұратын этномәдени бірлестіктердің арасындағы шығармашылық байланысты нығайту. Жоспар бойынша аймағымыздағы барлық мекемелер қазанның бірінде жылу маусымына дайын болуы керек. Облыс әкімдігіндегі аппарат жиында аталмыш мәселе талқыланды. Ондағы басты түйткіл кей елді мекендердегі тиісті орындарға әлі күнге көмір жетпеген, ал кейбір жылыту қазандықтары толық жөнделмеген және басқа да өзекті мәселелерді шешуді облыс әкімі тездетуді тапсырды. Ақтоғай аудандағы Саршыған және Шашубай елді мекендерінде көмір жетіспейді. Басқа өңірлермен салыстырғанда Ақтоғай ауданы жылу маусымына дайындықты баяу жүргізуде. Аурухана, мектеп және мәдениет үйлердің біразында көмір жоқ. Мәдениет үйі мен мектептердің жылыту қазандықтары толық дайын емес. Әлеуметтік нысандардың қысқы кезеңге дайын еместігіне ашуланған аймақ басшысы орынбасарлары Анатолий Шкарупа мен Жандос Әбішевке көңілі толмай, бұл істі шешуді орынбасары Серік Шайдаровқа жүктеді. Мені сіз айтқандай әлеуметтік сала қызықтырмайды. Мені әрбір мектеп, әрбір аурухана, әрбір үйдің жайы ойландырады. Жандос Ақылсерікұлы, сіз әлеуметтік сала бойынша бәрі тамаша деп едіңіз ғой. Егер басқа орынбасарлар туындаған жағдайда ретке келтіруге қауқарсыз болса, Серік Шайдаровқа осынау мәселе тудырған орындарға барып, ол түйткілдерді көріп қана қайтпай шешіп келуді тапсырамын. Облыс әкімнің орынбасары Анатолий Шкарупаның айтуынша, шахандағы келеңсіз оқиға қайталанбас үшін әкімдер мен сала басшылары жылыту қазандықтарында жұмыс істейтін лайықты еңбеккерлерді таңдап алу керек. Бүгінде Балқаштағы Қоңырат кентінде жылыту қазандығы да толық жөнделіп біткен жоқ. Құрал жабдықтарын тез арада жеткізіп, жұмысты бітіру керек. Ал өңірдегі денсаулық сақтау мекемелері ескірген жылыту қазандықтарына тек жеңіл желпі ғана жөндеу жұмыстарын жүргізген. Сонымен қатар өңірдегі барлық мекемелер жылу маусымына дайындық кезінде құжаттарын реттеу қажет. Мен облыста 12 жылыту қазандығында, 48 мәдениет ошағында, 3 инженерлік нысанда 5 көмір сақтайтын қоймада болдым. Барып көрдім, бұл мәселелер осы орындарда туындап отыр. Облыс әкімі орынбасары Анатолий Шкарупаға барған жердегі мәселені көріп қана қоймай, сол орында шешу қажеттігін ашық айтты. Бұл жағдай барлық әкімдер мен сала басшыларына қатысты екендігін ескертті. Айтуынша, облыстағы тиісті мекемелердің жылу маусымына дайындығы нашар деңгейде. Сондықтан орынбасары Серік Шайдаровқа барлық түйткілдерді тексеріп, жедел шешуді жүктеді. Қысқа дайындық өз деңгейінде емес деген. Бас аяғын жинаңыз. Разберись полностью. Походу шетсік қарап шық бәрін. Сала басшыларының мәліметінше қазанның біріне дейін барлық жылыту қазандықтары мен құбырлар тексеріліп, тазаланып дайын болады деп жоспарлануда. Аймақ басшысы сала басшыларының көрі ішкі істер басқармасы мен жергілікті учаскелік полицияға сенетінін атап өтті. Сондықтан облыстық ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаровқа өңірдегі барлық жылыту қазандықтарын тексеріп, үнемі қадағалап отыру тапсырды. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ел азаматтары 100 жаңа есім жобасына ұсынылуда. Бұл жобаға көпке үлгі болатындай жандар енуі қажет. Облыстық ішкі саясат басқармасын ұйымдастырумен аталмыш мәселе бойынша ұсыныстар талқыланды. Мақтаулы жаңа есімдердің қатарына 18 жасқа толған өз ісінің шебері елдік істерде игі істермен көзге түскен жандар ұсынылады. Аталмыш шара өткен жылы басталып, дәстүрге айналып келеді. Алайда жаңа есімдердің қатарына елге белгілі тұлғалар енуі қажет. Былтырғы жобаға 194 адам ұсынылған, оның жетеуі аталған жобаға енді. Өткен жылы ұсынылған жандардың көпшілігін халық біле қоймайды, дейді қоғам белсенділері. Біз өз ерлерімізді білуіміз қажет. Былтырғы 100 жаңа есім жобасына енген адамдарды ешкім білмейді. Сондықтан өткен жолғы кемшіліктер биыл ескерілуі керек.
Қарағанды өңірінде ел ішінде игі істер атқарып, көпшілікке үлгі-өнеге болып жүрген жандар жетерлік. Бұл шараның жастарды патриоттыққа тәрбиелеуде маңызы зор. Елімізді дамытуға үлес қосқан азаматты 100 жаңа есім жобасына әр ұжым өздері ұсына алады. Ішкі саясат басқармасы ұсыныстарды қазанның 10-ына дейін қабылдайды. Жаңа жобаға енетін тұлғаларды республикалық комиссия таңдайды. Надо отметить еще такой аспект, что для атап өту керек, белгіленген аспектлер бойынша ұсынылған азаматтар жастарға елге көрсететіндей барлық жағынан лайықты. Кімге көрсетсе де ұялмайтындай азамат болуға қажет деп ойлаймын. Жүз жаңа есім жобасына қарапайым жұмыскер де, мемлекеттік қызметкер де, қоғам белсенділерін де ұсынуға болады. Тек ол азаматтар бәсекеге қабілетті болуы тиіс. Жобаға енген азаматтар жыл соңына дейін анықталмақ. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ұлттығылан офицерінің көмегімен қанды қол қылмыскер құрықталды. Оқиға 22-ші қыркүйек күні Теміртау қаласындағы дәмханалардың бірінде орын алған. Аға лейтенант Данияр Бектібаевтың жылдам әрекетін арқасында қылмыскер ізін суытпай қолға түсті. 22-ші қыркүйек күні түсауған уақытта ұлттығыланның қос жауынгері кезекшілік жасап жүрген уақытта жақын маңдағы дәмханалардың бірінен шу шыққанын естіп, бірден сол аумаққа бет алған. Оқиға орнына келген әскерилер бірден қылмыскердің қашып кеткен бағытын анықтап, іске кіріскен екен. Атап өту керек, аға лейтенант Данияр Бектібаев пен аға сержант Қанат Бердияровтың жылдам әрекетінің арқасында қанды қол азамат құрықталған болатын. Қылмыскерді базар маңында құрықтадық. Ұстау барысында ол қарсылық танытты, бірақ артынша бәрін мойындады. Сонан соң бірден оқиға орнына тәртіп сақшылары келді. Қылмыскерді полиция қызметкерлерінің қолына тапсырдық. Қазіргі уақытта осы оқиға бойынша қылмыстық кодекстің кісі өлтіру бабына сәйкес тергеу жұмыстары жүргізілуде. Құрықталған азамат 27 жастағы Теміртау тұрғыны екендігі анықталған. Қылмыскер қазіргі таңда уақытша ұстау изоляторына қамалды. Айдар Дәренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Достық үйінде қала мен аудандардағы этномәдени бірлестіктер күнінің 2-ші кезеңі өтті. Ондағы мақсат Қарағанды облысында тұратын этномәдени бірлестіктер арасындағы шығармашылық байланысын нығайту. Іс-шара Астананың 20 жылдық мерейтойы аясында өткізілді. Достық үйінде бір шаңырақ астында түрлі этномәдени бірлестіктердің өкілдері жиналды. Атап айтқанда Нұра, Абай, Бұхар жырау, Асакаров аудандарының өкілдері қатысты. Іс-шара барысында бірлестіктер дәстүрлі хореографиялық, вокалдық өнерлерін ортаға салды. Бұндай фестивальдер жастарға салт-дәстүрді ұмытпай, насихаттауға зор мүмкіндік береді дейді қатысушы Жанна Бұрашева. Әрбір аудандардан мәдени бірлестіктер келіп отыр, өздерінің бағдарламалары мен салт дәстүр халықтың әндерін дәріптеп, соны халыққа кең көлемде жас ұрпаққа насихаттау барысында, жеткізу барысында сол салт дәстүрлерін ұмытпай, осы Қазақстанның шаңырағының астында көп ұлт тұрса да, сол әр ұлттың өз дәстүр салтын осы күні ортаға салып насихаттайды деп ойлаймын. Сондай-ақ фестивальде халық шығармашылығы мен қолданбалы өнер көрмесі ұсынылды. Көрмеге ұлттық киімдер мен тағамдардың сан түрі қойылған. Бұл бүгінгі бейбіт өмірдің көрінісі дейді ұйымдастырушылар. Бүгін біз үшін үлкен мейрам. Олар бүгінде өз өнерлерін сахнада көрсетті. Бүгінгі шығармашылық топ шеберліктері мен өнерін көпшілік назарына ұсынуда. Осындай жоғары дәрежедегі өнерпаздарымыздың бары көңіл қуантады. Іс-шараға қоғамдық кеңес пен аналар кеңесі, Қазақстан халқы ассамблеясының журналистері мен сарапшылар, студенттер де қатысты. Қонақта әр бірлестіктің ұлттық тағамдарынан да ауыз тиді. Осылайша олар Қазақстандағы татулықтың жарқын үлгісін көрсете білді. Шолпан Амантай, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда алғаш рет медициналық бизнес-семинары өтті. Іс-шараға шаһарымыздың ақхалаттылары арнайы ресейлік әріптестерін шақыртқан. Көршілес елдің мамандарымен бірлесе өткен тәжірибе алмасу шарасында емхананы басқару және қызмет сапасын жақсарту жайы талқыланды. Мақажанов атындағы облыстық клиника ұйымдастырған семинардың басты спикерлерінің бірі ресейлік Константин Каллин болды. Шетелдік қонақ дәрігер мен науқас құқығын қорғау, берілген ресурсты тиімді пайдалану жолдары туралы баяндады. Осы тектес семинарлар біліктілікті арттырып қана қоймай, қаржы сауаттылығын да көтеруге мүмкіндік береді дейді ұйымдастырушылар. Бүгін бізде бизнес тренинг өтіп жатыр. Осы ауруханаларды атқару қандай өздерінің жаңалықтары бар, атқаратын қандай жаңадан технологиялар бар,
және сол атқарудың басында осы аурухананың енді дұрыс финансылық жағдайға шығуы. Екі күндік семинарда Ресейден келген білікті спикер өз білгенімен бөлісті. Оның айтуынша, оқыту курстары Қарағанды облысының денсаулық сақтау мекемелері мен қызметін одан әрі жақсартады дейді. Потому что любого лечебного учреждения есть возможности вырасти. Ең бастысы, біз аурухана жағдайын жақсарту мүмкіндігін қарастырамыз. Әр денсаулық сақтау ұйымының өсу мүмкіндігі бар. Берілген ресурсты орнымен пайдалануды көрсетеміз. Бұл клиника жұмысын табысты етіп қана қоймай, жақсы деңгейге көтереді. Осындай оқу курсы мамандарға мотивация береді деген ойдамын. Ендігі оқытушының жоспары Атырау, Ақтөбе және Шымкент қалаларына дәл осындай семинар өткізу. Ол үшін арнайы оқу бағдарламасында дайындау үстінде. Мұндай оқу жиындары ең алғаш Астана мен Алматы қалаларында өткізілген болатын. Шолпан Амантай, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тілі жоғалған жұрттың өзі де жоғалады. Осындай атаумен Болашақ академиясында тілдер айлығына орай ұйымдастырылған зияткерлік сайыс өтті. Аталмыш шараға бірінші, екінші курс студенттері қатысты. Болашақ академиясы тілдер күніне орай бұл байқауды жыл сайын ұйымдастыруды әдетке айналдырған. Мұндағы мақсат түрлі ұлт өкілдері студенттеріне қазақ тілін үйретіп, қолданыс аясын кеңейту, сондай-ақ мемлекеттік тіл саясатын насихаттау. Кейінгі ұрпаққа осы ынтымақтасты жалғастыруда жоғары деңгейде, дұрыс деңгейде тәрбие беру мақсатында біз оқытушылар да өз үлесімізді қосып осы жастарға осы іс-шараны өткізуге үлкен көмек көрсетіп жатырмыз. Үлкенінің алдынан кесіп өтпей, кішірейсе кішіге аға дейтін, ақыласса баласында дана дейтін қазақ елі, ассалау мағалейкум. Байқауға барлығы әртүрлі мамандықтан 6 команда қатысты. Сайыс ережесіне сай қатысушылар 3 кезең бойынша бақтарын сынады. Алдымен өздерін таныстырудан бастап, сұрақтарға жауап берумен қатар музыкалық нөмір дайындап, шығармашылық қабілеттерін көрсетті. Мен жаңа қатысушы ретінде 2-ші жыл қатарынан қатысып отырмын. Мен осы 2 жыл ішінде көптеген басқа елдердің мәдениеті, салт-дәстүрі жайлы көптеген ақпараттар алып қайттым. Биыл жеңеміз деген үміттеміз, дайындық өте керемет, өте жақсы. Байқаудың қорытындысы бойынша бірінші орын қазақ тілі және әдебиет мамандығының студенттері, екінші фармация мамандығы алса, үштікке шет тілі ие болды. Жеңімпаз командаға Ахмет Байтұрсынов атындағы кубок табысталды. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық жол сақшылары әкімшілік құқық бұзғандардан 200 миллион теңгеден астам ақша өндіріп алды. Қалалық ішкі істер басқармасында айыппұлдарды жинау деңгейін көтеруге бағытталған шаралар жүргізілуде. 02.11, 19.11, принять меры к задержанию данной автомашины. При задержании данную автомашину с водителем необходимо доставить на штраф. Осылайша жедел бақылау орталығының қызметкерлері борышкерге тиесілі автокөлікті анықтады. Көп замай жақын маңда тұрған жол патрульдік полиция аталмыш автокөлікті ұстайды. Акцияның мақсаты әкімшілік жазаға тартылып, айыппұл төлеуден жалтарып жүрген тұлғалардан айыппұлды мәжбүрлеп өндіру. На сумму свыше борышкер акциясы кезінде 1,5 миллион теңгеден астам айыппұл өндірілді. Сондай айыппұлды мәжбүрлеп өндіріп алу жөніндегі 300 қаулы жеке сот орындаушыларына жолданды. Сондай акция аясында мемлекетке берешегі бар және түрлі айыппұлдардан жалтарып жүрген азаматтармен жұмыстар жүргізіледі. Жедел алдын алу шарасына жол патрульдік полициялармен қатар жеке сот орындаушылары да жұмылдырылған. Ал ұсталған автокөліктер арестке алынады. На сегодняшний день у нас имеется. Бүгінгі таңда біз ұсталған көлік құралдарын уақытша сақтау үшін екі жеке кәсіпкерлермен меморандум жасастық. Атқарушы құжаттың негізінде бүгінде 4 автокөлік ұсталды. Борышкерлер қарыздарын өтеген және құжаттарын толық орындаған кезде көліктер иесіне қайтарылады. Қарағанды полиция қызметкерлері 8 ай ішінде әкімшілік құқық бұзушылығы үшін 400 миллион теңгеден астам айыппұл салған, ал 200 миллионнан астамын өндіріп алды. Сондай айыппұлды мәжбүрлеп орындатуға 11 миллионнан астам теңгені құрайтын 2000-нан астам қаулы жіберілді. Айжарқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ғайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.